Саламатсыздар ма? Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыбы Си тілінде мультимедиалық қосымшалар құру. Өздеріңіз білесіздер, біз тақырып бойынша Visual Studio ортасында әртүрлі қосымшалар құруға болады. Ол қосымшалар жаңа мобильді қосымшалар, Python қосымшалары, веб қосымшалар, мәліметтер қорына арналған қосымшалар. Енді сол әртүрлі қосымшаларға әртүрлі C# тілінің мүмкіндіктерін қосуымызға болады. Енді бүгін біздің арнайы тоқталатынымыз сол C# тілінде мультимедиалық қосымшаларды құру мүмкіндіктері. Соған сәйкес қарастыратын сұрақтарымыз, яғни сол мультимедиалық мүмкіндіктерді қосу үшін қолданылатын негізгі компонентіміз Windows Media Player компоненті. Және біз дыбыстық файлдарды қосуға System Threading және System Speech кластарын қолданамыз. Яғни кез келген біз құрылған қосымшамызға қосымша музыкалық сүймелдеу немесе дайын видео файлдарды қолдану үшін біз Windows Media Player компонентін қолданамыз. Windows Media Player компоненті Toolbox бетінде орналасқан, яғни саймандар панелінде бар. Бұдан кейін біз сол компонентті өзіміздің құрып отқан қосымшамызға қоя отырып, әрі қарай сәйкес параметрлерін күйге келтіреміз. Яғни дауысын, ұзақтығын, қайта қосу, тоқтату деген мүмкіндіктерін сол қасиеттеріне сәйкес анықтауымызға болады. Яғни Windows Media Player компонентін ашу үшін, ашып жаңаға өзіне сәйкес мүмкіндіктерін таңдау үшін, біз қосымша Open Dialog компонентін қолданамыз. Ал бұл компонентті деген жаңа таңдалған файлымызды ойнатуға Play оқиғасы қолданылады, және тоқтату әдісі қолданылады. Жаңа жоғарыда айтып өткенімдей, қайта қосу, тоқтату, жалғастыру осының бәрін біз компонентті қолданған кезде сәйкес қасиеттерімен анықтап отырамыз. Әрі қарай сөйлеу синтезін қосу үшін мына модульдерді қосамыз. Өздерің экранда көріп отырғандай Threading Tasks, Speech Synthesis модульдерін қосамыз. Бұл әрі қарай қосымшаның құрылымына сәйкес олардың әрекеттерін көлемін анықтап отырамыз. Яғни бұл жерде де бұл кластың да компоненттің қолданулары өзіміздің алға қойып отырған тақырып бойынша жоспарлап отырған қосымшамызға сәйкес құрылады. Міне, алдарыңда мысалдан көріп отырсыздар. Мысалы, мен жаңағы ағылшын тілінің әріптерін дыбысталуына қосатын болсақ, алғашқы әрпі A болатын болса, соның әр әріптің оқылуын жазып көрсетеді. Сонымен қосымшаға да тақырыпқа сәйкес параметрлерді, әдістерді анықтай отырып, біз қосымшамызға мультимедиалық мүмкіндіктерді қосып, мультимедиалық қосымша құруымызға болады. Енді осы аптаның сөз тапсырмасы ағылшын тілінің дауысты дыбыстарын үйретуге арналған әдістемелік нұсқау құру осы апта тапсырмасы болып табылады. Дәріс аяқталды. Назарларыңызға